Бүгінгі менің кейіпкерлерім Қаражановтар әулеті. Таныс болыңыздар. Отағасы Нұржан мырза мен жұбайы Гүлжан ханым. Бүгінде үш қыз тәрбиелеп отырған үлгілі отбасы. Ең қызығы, әулеттің барлығы өнерден құралақан емес. Өнер десе ішкен астарын жерге қоятын, бұл жанұя кейде сырқатқа да дес бермейді. Отбасы іші тұмаулатып қалса да, сахнада өнерлерін көрсетіп жүрген жайлары бар. Неше күні бер сахнада жүргесін, біздер енді ауырып қалдық семьямызбен. Мына егіздерім Амина мен Мадина, мына енді егіз болғасын бір-бірін олар жаңағыдай жақын болады да, ауырған біреу ауырса екіншісі тағы да ауырады. Содан же ауырған кезде жаңа дәрілерін береміз, жаңа температура түсіретін дәрісін, антибиотигін беріп, мына енді қойылымға енді қатысып атқасын, біздер жаңа өзіміз сол қойылымнан қалмайық деп жаңағы осы балдарымыз енді сөйтіп әкеліп жүрдік балдарымызды, ауруына қарамастан. Өздері қызық көреді осы қойылымға қатысқанды, ауырғанына қарамай. Со енді өстіп жаңағы одан кейін жолдасым ауырып қалып жатыр кешегіде, жаңағы ол да дәрісін ішіп, сөйтіп жаңағы температура дәрісін ішіп, сөйтіп емделдік, бірақ әлде де ауырыңқырап тұр енді ангинасы шығып. Бірақ сол ауырғанға қарамай көңіл күйіміз мықты, күшті, балдарымызға шаттық сыйлағымыз келеді. Иә, өнер адамдары көп жағдайда төзімді болып келеді. Өйткені халық алдында атқаратын істері жауапты. Сахнада әлсіздік қызу көтеріліп тұрса да, көрерменге қуаныш сыйлауға тырысып жүрген отбасы денсаулықтың қадірін енді біліп жатырмыз дейді. Қойылымнан кейін емделуге бел буып отыр. Кейде күтінбейміз, анда жүгіртеді, мында жүгіреміз, сол уақытта концерттерге көп шығады. Ауа райына байланысты кейде ауырып қалып жатамыз әртүрлі. Ауырып емізденгенше ауырмайтын жол ізде дейді ғой. Спортпен айналысуға тырысу керек. Ауырмауға тырысу керек. Алдын алып, кішкене бас салып жатса, алдын алуға тырысу керек деп ойлаймын. Сол. Денсаулыққа мән беру керек негізі. Иә, адам өміріндегі қадірсіз нәрсенің бірі ол денсаулық. Өйткені денсаулықтың қадірін әдетте біз ауырып жатқанда біліп жатамыз. Сондықтан да денсаулықтың қадірін білейік. Динара Даутова, Алтынбек Даутов, Арайлы таң.